Ойбай шеше. Ойбай шеше. Ойбай шеше. Ей, мойныңды ара тұр. Ойбай шеше. Ойбай шеше. Кешір. Ойбай шеше. Адам бар. Ойбай шеше. Абайла! Ойбай шеше. Ойбай шеше. Ойбай шеше. Эй, Қызылордам, ыстық қой, ыстық. Пиздец ыстық бірақ ше. Такси керек па, бауырым? Е, керек аға. Жүрсең онда машинаға қарай. Машинаңыз қай жерде аға? Мынау емес па не машина? Ай, жоқ, ана жақта машина. Машинаң қайда? Ай, машинаң қайда? Ай, аяқта кішкене қалды. Су берші хотя бы. Машина ішінде. Міне келдік енді. Кім, брат, менің машинаға отпайтын болдым. Ай, неге келдік қой енді? Е, уже жетті мен неге сенің артыңнан жүрем деп. Ну, хотя бы 400 теңге бермейсің ба? Не үшін беремін саған 400 теңге? Серік болған үшін. Серік болғаным үшін? Иә. Берейін. Мә, түсіндің бе? Сенің қорқынышты түстерің. Жаным, менің аяғым ауыр. Біз әлі той жасаған жоқпыз ғой. Түсім екен ғой. Сізге биыл вакцина салатын болдық. Вакцина? Азамат мырза. Дәрігер, босанды ма? Ұл ма, қыз ба? Ұл да емес, қыз да емес. Ұл да емес. Не енді ол? Тиктокер. Тиктокер? Тикток. Мені папа деме. Неге? Біз сені асырап алдық. Брат, ау, мен саған шындығымды айтайын. Қандай шындық? Мен сені ұнатамын. Ұнатамын? Иә. Кет, еп! Кет, еп! Қорқыныш түс көрдің ба, жаным? Бұл сенің түсің емес. Айттым ғой саған. Ма, пап! Ойбай, не болып қалды? Тыныштық па? Мен 4 жыл бойы жасаған қазақи роботым дайын. Та-дам! Саламатсыз ба, апа? Ассалаумағалейкум, аға, қалайсыз, жағдайыңыз қалай, жақсы ма? Уағалейкумассалам. Өлә, мынау құтты бір адам сияқты. Қанша ақша кетті мына роботыңа? Ну, енді біраз кетті. Одан да сол ақшаға тойың жасамайсың ба? Соны айтам. Сол ақшаның бәрін тойға құрта бергенше лучше Қазақстанның өндірісін дамытпаймыз ба? Шетелден алуды қояйық та. Сен дұрыс айтасың, брат, да? Е, мына роботыңның пайдасы бар ма енді? Әрине пайдасы бар. Мысалы, мамамен өсек айтады. Өлә, сен ана Күләнді білесің ба? Масқара болыпты ғой. Өлә, сен оны айтасың, өткенде бірінші вайн тасып, екінші вайна кетіп қалыпты ғой, кәдімгідей. Оңбай сол қатын бар ғой кәдімгі. Е, Рәке, кетті көрмадық па? Ой, пап, ол ішпейді ғой, робот қой ол. Қайдан білемін мен ішпейтінін мен? Ничего, іше береміз, кеттік. Ішкен несі енді? Ой, халыққа пайдамыз тию үшін жүріп қой енді. Сен роботсың ғой енді. Кішкентай, кішкентай. Міне, тәте. Кешіріңіз, 10 мың купюраға майда жоқ. Карточкамен төлесеңіз болады. Уайымдама, родной, менде карточка бар. Е, айттым ғой, родной, қазір барлығы карточкамен жүреді. Наличкадан қақпайды қазір. Жігіттер, көмектессеңдер. Майда тиындарың бар ма? Мә. Рахмет, родной. Сен ше, брат, көмектеспейсің ба? А, мен ба? А, менде наличка жоқ, брат, менде карточка. Так, так, пышақ қайда, пышақ, пышақ. Уайымдама, родной, менде карточка бар. Ракеткаң қайда? Аман, ракетка керек емес, менде карточка бар. Осы сен карточкамен ше кәдімгідей. Ой, карточка деймін любой жерде, брат. Че там, жігіттер, тиындарың бар ма? Ал шығар карточкаңды. Менде карточка бар. Айттым ғой, родной, саған карточка любой жерде, любой нәрсені шешеді деймін. Наличканы ұмытсай, брат. Ты че? Қазіргі тренинг. Кешір, кешір. Рахмет, рахмет, рахмет. Кеш жарық, құрметті менің миллионерлерім, триллионерлерім, бриллионерлерім, браконьерлерім. Браконьер. Рахмет. Сен тұр орныңнан. Мен ба? Сен байисың. Біз байисың. Біз Баюдың 4 ережесі бар. Біріншісі арманда, екіншісі қиялда, үшіншісі арманыңды қиялда, төртіншісі қиялыңды арманда. Қиялыңды арманда? Абай атамыз айтқан. Не деген? WhatsApp'тан жіберіп қойдым, оқып алыңдар. Сендер ешаксыңдар. Неге? Білмеймін. Ну и нахер.